Қайғы қасырет жуық арада сейілмейді. Қасырет әкелгендердің әрекеті кешірілмейді. Қақтығыста қаза болғандарға елдің қабырғасы қайысты. Бүгін қаралы күн. Марқұмдардың отбасыларына сабыр берсін. Рухтары жәннатта болсын. Қоғамдық тәртіпті қалпына келтіру мен көшелердегі бұрынғы тыныштықты қайта орнату жұмысы жалғасып жатыр. Қалаларда әскерилердің арнайы операциялар мен қылмыскерлерді анықтау, іздестіру әрекеті тоқтаған жоқ. Шетелдік бұқаралық ақпарат құралдары мен ресми органдардағы түрлі алып қашпа әңгімелер мен айыптауларға орай Қазақстанның сыртқы істер министрлігі бейбіт шерулерді экстремистер мен қылмыстық топтар өздерінің пайдасына асырған мәлімдеді. Олардың мақсаты қоғамда бүлік шығарып, билік қарсы күш қолдану болды. Осы себепті елде төтенше жағдай жарияланды. Алматыдағы және өзге қалалардағы жағдай көрсеткендей, Қазақстан жақсы ұйымдасқан, шетелдерде дайындықтан өткен террорлық топтардың қарулы қысымына тап болды. Алдын ала мәлімет бойынша шабуыл жасағандардың арасында ыстық нүктелерде радикалдық исламдық топтардың жағында соғыстарға қатысқандар бар. Қазіргі таңда Қазақстанның құқық қорғау органдары мен қарулы күштері кейбір шетел бұқаралық ақпарат құралдары айтып отырғандай, бейбіт шерушілерге қарсы емес, терроршыларға қарсы тұр. Қазақстан Республикасы сыртқы істер министрлігі өзінің мәлімдемесінде ұжымдық қауіпсіздік шарт туралы ұйымының бітімгершілік әскерінің келуіндегі мақсат пен миссиясы туралы да түсініктеме берген. Халық президент Қасым Жомарт Тоқаевты қолдап жатқанын айтқан. Қазақстан демократия мен конституцияны исламдық радикалдан және терроршылардан қорғауға толық кіріскен. Өкінішке қарай, қақтығыс кездерінде құқық қорғау органдары мен әскерилердің, сонымен қатар азаматтардың арасында құрбан болғандар бар. Осыған байланысты 2022 жылдың 10 қаңтары жалпыұлттық қаралы күн деп жарияланды. Ал Алматы қаласын қылмыскерлерден тазарту жұмысы жүріп жатыр. Соңғы мәліметтердің бірінде қаладағы экстремистік ұйымдардың екеуі жойылған айтылады. Олардың мүшелері жаппай тәртіпсіздікке 4-8 қаңтар күндері қатысқан. Тінту кезінде отты қарулар, патрондар, діни әдебиет тәркіленген. Ұсталғандардың арасында қақтығыстарға белсенді араласқан, сырт елдердегі террорлық топтармен байланысы бар шетелдік те бар. Оның Қазақстанға келуіндегі мақсаты жаппай заңға қайшы акциялар мен билік органдарына және күштік құрылымдарға шабуылдарды дайындау, ұйымдастыру екені мәлім болды. Оның серіктері іздестіріліп жатыр. Алматыда соңғы кезде террорлық шабуылға қатысқандардың тағы 508 ұсталды. 22 отты қару, 1412 оқ дәрі алынды. Шымкентте жаппай тәртіпсіздік орнатуға көшеге шыққан деген күдікпен 3000-дай адам ұсталды. Олардың жартысынан көбі әкімшілік жазаға тартылды. Блок бекеттерде 7000 көлік тексерілді. Тексеру кезінде бір газды тапанша, 6 оғы бар бір мылтық, бір травматикалық тапанша, 70 патрон алынды. Қазір Алматы қалпына келе бастады. Көшелерде әскерилер жүр. Дегенмен қақтығыстар мен атыстар, шабуылдар өткен жерлер әлі де тексеріліп жатыр. Қылмыскерлер орналастырып кеткен жарылғыш заттар болуы мүмкін. Ал бір куәгер тұрғынның журналистерге айтқанына қарағанда, қылмыскерлерге джип көлігімен қару-жарақ, граната тасып үлестірген. Айтушы, джиппен келгендердің сақалды екенін байқаған. Алматыда соңғы уақытта азық-түлік тапшылығы болған еді. Бүгінгі таңда жағдай дұрысталған сияқты. Қала өмірі қалпына келе бастады. Айтпақшы, Алматы жұртшылығы жоғалтып алған Алматы әкімі де назарға шықты. Оның алғашқы мәлімдемесі азық-түлікке қатысты болды. Бүгінгі күні қала азық-түлік тауарларымен және бірінші қажеттіліктегі тауарлармен жеткілікті көлемде қамтамасыз етілген. Алаңдауға негіз жоқ. Қазіргі уақытта Алматыда 77 супермаркет жұмысын қайта бастаған. Соның ішінде 39-ы Magnum дүкендер желісі, 9-ы Small, 1-і Toymart дүкендері. Сонымен қатар 3 ірі азық-түлік базары жұмыс істеп тұр. Олар Барыс, Алматы 1, Арыстан. Сондай-ақ мегаполисте 44 жанар-жағармай құю бекетінің қызметі жанданған. Тағы 25-і жұмысын бастауға дайындық жүргізіп жатыр. Бұдан бөлек 111 дәріхана жұмысын жалғастырды. Алматыдағы қақтығыстарға қатысқандардың өзге аймақтарда ұсталып жатқандары да баршылық. Оралда блок бекеттерінің бірінде Алматыдағы тәртіпсіздікке қатысы бар деген екі күдікті ұсталған, екеуі де жергілікті тұрғындар. Тексеру кезінде көліктен пышақ, тегіс ұңғылы қарудың оқтары, бірнеше телефон, планшет пен смартсағат табылған. Полиция ұсталғандар Алматыдағы тәртіпсіздікке қатысы бар деп санайды. Тонау бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу
тергеу амалдары басталған. Іс Алматыға жіберіледі. 5 қаңтардан бері Батыс Қазақстан облысында да қамаулар жалғасып жатыр. 300-ден астам адам ұсталған. Алматыдан қашқан қаскөйлер мен ұрықары басқа облыстардан бой тасалауы мүмкін. Сондықтан әрбір тұрғынның мұқият болғаны абзал. Бөгде адамдар назарға іліксе полицияға хабарлап, түрлерін, көліктерін жаттап алуға тырысу керек. Сондай-ақ таныс емес адамдардан әртүрлі гаджет, техника сатып алудан бас тартқан жөн. Олардың барлығы тоналған заттар болуы мүмкін. Таяу арада жағдай толық қалпына келтіріліп, қауіп сейіледі деп күтілуде. Әзірге әлі қолға түспеген қылмыскерлер әр жерде бой тасалап жүр. Топтанып, жаңа шабуылдың жоспарын құрып жатқандары болуы да мүмкін. Олардың демеушілері мен арандатушылары да қарап жатпаған болар. Қару-жарақпен қамтуды, үгіттеуді жалғастырары түсінікті. Осындай әрекеттің бәрін жойып, тыныштық орнататын күнде алыс емес деп сенейік. Арнайы сіздер үшін анығын айтсақ бағдарламасы.